Серікжанды итжеккенге айдайма екінші лексия. Я көмес көрнеуді көруші Алла Тағала. Осындай кезде мына арыз қойларға 2000-нан астам адам қол қойып жатқан Серікжанды итжеккенге айдап, оның түбіне жетіп, кешегі алаш көсемдерінің сүйеу далада қалған адамдарының аяғын құштырмақ болып жатқандарға айтар ескертуім. Bir әңгіме айтып берейін. Әлқиса осы мұсылмандардың түбіне жетпек боп жүрген бір ағылшын тектес жауыздар мұсылманның бір үлкен ғалымына тор құрады. Бірақ ол ғалымға тор құрып, ол торға түспейді. Енді қайту керек. Мұны құрту үшін бұның бір тақуа қарындасы бар екен. Со қарындасын ұстап алып жаңағы үлкен қамаудағы әпшерке иттер бар екен адам жейтін. Соған әкеп талатпақ болады. Тірідей қызығын көрмек болады. Сол арқылы мұсылман ғалымындағы закектерін, жүрегіндегі жасырынған жауыздықтарын қайтармақ болады, көрсетпек болады. Сөйтіп мұсылман жаңағы ғалымның қарындасын алып кеп ұстап Мәшинеге сабы алып келетат. Мұсылман, жаңағы оның мұсылманның қызы, жаңағы ғалымның қарындасы білет келетқан. Сол көзде ол іштен дұға қылады. Ей Алла, жаратушы ием, сен көмес көрінеуді білушісің. Егер менің тағдырым осы дінсіздердің, кәпірлердің қолына түсіріп, солардың итіне жем болу болса, онда менің амалым жоқ. Әйтпегенде мен ақпын, сен мені құтқар, екі әлемдің деге құдірет күштің иесі сенсің, саған жалынамын деп, жаңа қалып кеткен тұтқын қыз, мұсылман қыз дұға қылады, алақанын жайып Алладан. Сол кезде, мәшіне өзінің межел жеріне жетеді, қызды алып келеді, жаңа үлкен дуалдың ішіндегі адам қанына тойынған үлкен-үлкен таншадай әпшерке иттерді қоя береді. Әпшерке иттер жүгіріп келіп, жаңағы қыздың ұзын көйлегі бар етегін кеп иіскеп, қыңсылап өздерінің үйшігіне кіріп кетеді. Талаған былай тұрсын. Аң таң қалған жаңағы мұсылман ғалымның жаулары амалсыздан қызды босатады. Қыз да, ғалым да ажалдан аман қалады. Қарсылас жаулары оларға қайтып шабуылға өте алмайды. Мүмкін басқа қырынан қастандықтар жасалған шығар. Міне, Серікжанға да осындай. Сен мың жерден тор құрсаң да, мың жерден арыз арман жазсаң да, жаңағы етегін иіскеп, өзінің ініне кіріп кеткен әпшерке иттер сияқты, мынау ит пиғылдарың да өздерінің ініне кіріп жоғалады. Серікжанға ешқандай жауыздық жасаудың мүмкіндігі жоқ. Серікжан осы күнге дейін өлсе, бір емес мың рет өлетін еді. Серікжанға аз дегенде бір 100 қастандық, айтпағанда 1000 қастандық жасалдау деймін. Бірақ соның барлығынан Серікжан аман келе жатыр. Себебі оның маңдайына, тағдырына сол жазылса, ол қашып құтыла алмайды. Сондықтан арыз қойлар, ойланғандарыңыз жөн. Екінші бір қарсы дүние бар, Қазақстандағы халықтың 90% Серікжанның бүгін басқарып басшылық жасап, бұның басшылық жасаған қазіргі күндегі Бекзат Мақсұтханның басшылығындағы нағыз атажұрт ұйымына жасаған қастандықтарыңыз ештеңе болмайды. Қазақстанның халқының 90% осы ұйымды қолдап отыр. Біткен халықараға аты мәшһүр болды. Алматыны айда айланып, Қытайдан келген қазақтардың зар мұңын түрмедегі Қытай консулдарының куәгерлерінің басынан кешкен оқиғалар туралы қазаққа, халыққа, әлемге конференция жасатуға
mümkündük bermey, Alatauды aylandıra quğan bugünkü bizdin at töbölündöy biliktin içinde Kıtayşıldarın jasap oturgan surkuya kılığın әлем kabarlar. Әлем demekşi Kazakstan araldağı jalgız memleket emes. Kazakstan'ın zanı Serikjanды соттауға ғана арналған емес. Қазақстанның заңы тек жалақор, бәлеқор қытайшылдардың айтқанын бәрін атқара беретін заң, атқара беретін сот, прокурор, прокуратура немесе ішкі істер департаменті, ішкі істер саласы емес. Қазақстанның ұлттық қауіпсіздік комитеті болсын, қай-қай саласы да өзінің ұлтына жұмыс жасайды, ақ пен қараны айырады. Қара қылды қақ жарып жұмыс жасайды. Сол қара қылды қақ жарғанның арқасында халықаралық қауымдастықтың дабыл қағуының, соның Қазақстанның президенті Қасым-Жомарт Тоқаевқа 12 рет хат жазуының ықпалды ұйымдарының арқасында Серікжан аман қалды. Әйтпегенде Серікжанды 15 жылдан арқайы соттамақ болған. Осы күнге дейін 174-ші баптың бен іс қозғалған Қазақстан азаматтарынан бір де біреу кері шегінбеген. Барлығы сотталып, темір тордан тоғытылып, темір тордан ломдай боп кіріп, тебендей боп шыққан. Инедей боп, инеліктей боп шыққан. Міне осы. Сондықтан арыз қой ағайындар, сіздер бірдеңе арыз жазатының алдында, Серікжанның артында кім тұр? Халық тұр ма? Халық Алла Тағаланың 99 есімінің бірі. Халықаралық қауымдастық тұрма тұр. Қазақстанның заң аясы бар ма? Заңы бар ма? Құқық қорғау органдары ақ пен қараны айыра ма? Айырады. Кеше қытайшылдар қазақтың қаршадай қызы Салтанат Құсман қызын 8 жылға соттатып жіберді. Оны ақтап алған кім оны? Оған дабыл қаққан кім? Дабыл қаққан тіркелмеген нағыз ата жұрт. Соның төңірегінде Қазақстан жергілікті ұлтшыл азаматтары. Ал оны қорғаған кім? Оны ақтаған кім? Оны ақтаған Қазақстанның соты, Қазақстанның құзырлы орындары, Қазақстанның заң орындары. Ақты ақ, қараны қара. Салтанат Құсман қызын 8 жылға неге соттады? Бұны ақтау керек. Қазақстанның әр тарапынан келіп, судьясы бар, соты бар, ақтаушысы бар. Әйгілі халықаралық танылған Айман Омарова қаным бар, Мұрат қызы. Міне, осылардың көмегімен Қазақстанның сот жүйесі қылмыстық істі иненің көзіне өткізгендей барлық 17 томды түгел ақтарып отырып көріп қылмыссыз қып үйіне ақтап шығарды. 8 жылға сотталған адамды. Сондықтан ағайындар, мен мына әлеуметтік желіні пайдалана отырып айтарым. Қазақстанның барлық саласындағы қазақ ұлтшылдары, шетелдің қазағы бола ма, Еуропаның қазағы бола ма, Қазақстанның қазағы бола ма, Моңғолияның қазағы бола ма, Ресейдікі бола ма, дүниеде 40-тан астам мемлекетте қазақ бар ғой. Солардың әлеуметтік желіде отырған қазақ азаматтары, бойларыңызда қазақтың қаны болса, ол тулап тұрса, ол көк туға қазақ еліне адал болса, Серікжанға арашашы боп, өздеріңіз дабыл қағыңыздар, жүрек жарды пікірлеріңізді айтыңыздар. Серікжанды қорғау, қазақ ұлтшылдарын қорғау. Серікжанды қорғау, Қытайдың әлемді жоламақ болған жымысқы сайқал саясатының алдын алу. Оны тоздыру, оны дізерлету әлем алдында. Серікжанды қолдау, нағыз ата жұртты қолдау, қазақ елінің, қазақ еліндегі қазақ ұрпақтарының болашағына жұмыс жасау. Міне, Серікжанның көтеріп отырған тақырыбы, дабыл қағып отырған, күнді түнге жалғап, терін төгіп, көзінің майымен, жүрегінің қанымен жұмыс жасап отырған жұмысы адамзаттың жұмысы. Ал мына 2000-нан астам адам қол жинап, Чақанов сияқты үлкен адамды көзіргіп өздеріне пайдаланып отырған адамдар, бұлар қытайшылдар, бұлар қазақ елінің іргетасын құлатып, көк туды сенің табаның астына шылғау қып бермек болып отырған адамдар. Көк туды табаның астына шылғау қып бермек болып отырған адамдар. Ақорда Астананы күлталқаны шығармақ ай мен күннің арасында астында. Шегендетілген шегеранды бұзып, Қарақытайды қаптатпақ. Ойлар осы. Ар жағын ұлтым деген, елім деген, жерім деген қазақтар, қазақстандықтар, жалпы әлем халқы
sizlerin patça köngüldörünüz bilsin. Turan dalası Türkistan aymağı Şimkent şaharınan Nurkan Sultanbayulu Semenbet benim baylans telefonum 8702-319-04-61 bugün mamırdın 7-ci yıldızı 2020 yılı.